Ассаламу алейкум. Руслан Тай, әуеннен әрлейтін әділет. Армағайын ардақты ақпарат беретін жан-жақты хабар арнасында хабарлайық жобасы басталды, біз іске кірістік. Қадырлы көрермен, қадырлы әртестер, ерекше жаңалықтармен бөліссек. Әлемдік туындылар қазақ тілінде көрсетіледі. Мультфильмдер қазақша сөйлеп бастады. Қадырлы шенеунік көкелер, сіздер қашан қазақша сөйлейін деп отырсыздар. Руслантай, қазақша қалай? Жақсы ма? Қазақша. Тамаша. Өте керемет. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің басшысы бокспен шұғылданып жүр. Мүмкін бұл ескерту болар. Әлде жақында бокс федерациясында тексеріс бастала ма? Қуат Хамид. Жеңіліс тапты, Руслантай. Мәссаған. Бір қызығы, ұлттық құрама ойыншылары әлеуметтік желіде бірде бір пікір білдірген жоқ. Ұлттық құраманың ойыншылары Қуатқа не істей алады? Олардың қолдарына бәлкім таяқ берсең, сөздері шығар тілдерінен. Мен Қуат Хамитов емеспін ғой? Қымбатты Руслантай, есінде ме бала кезімізде ойын алаңдарында дәл осындай таяқтарды қолға алып, біз батыр болып, басқа болып ойнайтын біз оның барлығын көгілдір экраннан көретін біз кинолардағы осындай жасалған трюктарға еліктейтін біз. Ендеше қымбатты көрермен, бүгін біздің төрімізде әлемге әйгілі Номад Станс қазақ кәсіби каскадерлер клубының мықтылары, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Жайдарбек Күнғожинов, Дана Жанақпаева және Ғалымбек Қаратүрік қарсы Қымбат көрермен, біз кейгезде қазақ киноларын көріп отырып, біз неге Оскар алмаймыз, біз қашан Оскар аламыз, бізге Оскар қашан бұйырады деп ренжіп кейіп жатамыз. Бізде Оскар бар, ол Оскар қайда, ол әрине ағаларымызда. Қошеметте қойыңыздар. Рақат. Номад Станс каскадерлік клубының негізі 2000-ші жылы қаланды. 24 жыл. 24 жыл еңбек, қымбатты көрермен. 24 жыл команданы сақтауға және оны арғырай алып жүруге табандылық, ерекше ереже және еңбек керек шығар, е? 24 жылда осы Номадтың құрамында бас аяғы қанша каскадер жұмыс істеді. Есіңізде ме? Әрине, енді 2000-ші жылы өзім бастаған кезде, онда циркта аттармен жұмыс істеп жүрдім, конакробатикада. Сол кезде қасында 9 адам болатын. Сол 9 адаммен топ құрып, қазір 73 адам. 9-дан басталған 73, ортасында келіп кеткендері бар? Иә, бар. Ғалымбек, сен 93 жылы өмірге келдің, сенің 7 жасында клуб құрылды. Сен қай уақыттан бастап ести бастадың? Номад деген каскадерлер клубы бар екен. Мен шынымды айтайын, 2013 жылы Қазақ ұлттық университетіне түстім, актерлық мамандық бойынша. Сол кезде барып, мен осы киноның жұлдыздарын көре бастадым. Нью-Держиме киносын, содан кейін осы Жайдарбек ағаларымыздың істеп жүрген жұмыстарын көре бастадым. 2013-ден басталды. Тамаша, қымбат көрермен, Дана қаржыгер болған. Банкте жұмыс істеген.
сіздерге құпиясын айтайын. Және банк бөлімшесінің басшысы Дананы жұмыстан қуып жіберген. Енді қуып жібер деп айта алмаймын, бірақ... Қашып кеттің бе? Мүмкін қашқанда шығарым, бірақ... Банкте жұмыс жасап жүріп, киноға түсіп жүрдім, да? Содан кейін менің клиенттерім келетін, мені кинодан көріп, содан кейін бастық қайтқан қой, бұл қыз банкте де жұмыс істейді, киноға да түсет қалай онда, деген сондай сұрақтар туынды, да? Содан кейін директорым, енді сен, енді либо банкте жұмыс істе, немесе киноға. Таңда. Иә, таңда деді. Соны таңдауым кино болды, киноға кеттім. Киноны жүрекпен таңдап алдың. Иә. Осы таңдауға бір өкінген кездер болды ба? Өйткені киноның қаражаты кейде кеш түседі, кейде түспейді, кейде түскенмен мардымсыз. Иә, ол рас, банкте жұмыс жасап жүрген кезде жалақым өте үлкен болатын. Иә, үлкен отделениенің бастығының басшысы болып жұмыс жасадым. Бөлім басшысы болдың ба? Бөлім басшысы болдым. Содан кейін кішкентай жалақыға жұмысқа шықтым. Бұл кезде продюсерлік орталыққа жұмысқа шықтым. 80 мың теңге алғам. Кастинг ассистенті болып жұмыс істедім, бірақ маған әр салада жұмыс жасап көру керек болды, продюсерлықты түсіну үшін. Қырсырын білу керек. Қырсырын білу керек болды. Сондықтан да енді осымен қызық шығар кино. Бәрі бірден ғажап болмайды. 2000-ші жылдарға оралғым келіп отыр. Қандай қиындықтарды жеңдік? 92-ден бастап каскадер болып істеп жүрдім. Әуінгі балалар істеген жоқ, содан түсінбей жүрді, сол не істейміз, қалай істейміз, шаршадық. Ана атты қалай қылатамыз, өзіміз қалай қылаймыз деп көп сұрақ болды. Киноға үйрену қиындау болды. Өйткені 12 сағат жұмыс істейсің далада, бірақ 12 сағаттан көп жұмыс істейсің ғой. Тәртіне ерте тұрасың, бака барасың, атты дайындайсың, әлі группа келмейді, аттарын бәрін. Одан кейін костюміңді киесің, гримді өтесің, сосын барып тұрған кезде олар группа және келіп атады. Сосын группа бәрі біткен соң кешкісін жиналып кете салды машинге отырып. Біз ол аттарды кішкене жүргіземіз. Орна қоямыз, тамағы береміз, сосын 4-5 сағатқан ұйықтаймыз, сол қиын болды балаларға ең бірінші. Яғни техника жинау, ат жинау емес қой ол, е? Техникам бұлай алытта салат мәшінге. Аттарды кішен жүргізу көрек көп шарса, шөбін бері көрек, үстін тазылық беті көрек, жауыр болмасын, сон бәрін. Қымбат көрермен, баяғыда Ақшта қазақтарды Бораттың елі деп білетін. Қазір, Құдайға шүкір, Наматтың елі деп білетін. Осы кісілердің еңбегі. 24 жылда жаңағы жүріп өткен жолдарды айтып жатырмыз. Бірақ кез келген команданың ішінде ішкі ереже деген болады. Естуім бойынша, аға, сіз артыңызға қарамайды екенсіз. Тек алдыға қарайды дейді. Иә, ол керек нәрсе ғой. Артыңызға қарасаңыз қорқасыз ба, жастар өсіп келе жатыр? Иә. Жоқ, артты енді қорқпаймын ғой. Бұл енді топ ұстап алдыға жүргізгенге көп күш керек қой. Мына жерде мысалы көбінесе өзін істеп, өзін көрсетіп, алдыға жүріп тұрмасаң, артынан бір адам жүрмейді ғой. Өйткені жұмысымыз қиын. Сондықтан мына жерде психологта болу керек, физически формада болу керексің, жиналыстарын дұрыс өткізу керексің. Мысалы мына үлкен шетел проекттар бол, біздікі сияқты емес. Былай келісіп, мынаны істей саламыз, мынаны бүйтейік, контракт қойсақ деп жоқ. Жарты жыл, бір жыл сөйлесеміз. Қалай болады, не болады, қандай актердар болады. Ақылдасу? Иә, ақылдасу, өте көп. Мысалы, бізде 3 бет болса контракт, ол жақта 110-115 бет болады контракт. Оның бәрі детализация бар. Сосын адамдарды қайсы қандай түрік жасайды. Мысалы, көбінесе мына ат болсын, мәшін болсын, қандай адам қандай түрік жасайды. Оған дублер қасына тағы бір адамды қою керек. Бір жерін сындырып, бірдеңе қалса, ауыстыра салатын сол площадкада. Уақыт жоғалтпау. Иә, соны тез істеу керек. Дана, сіз қалай Наматтың құрамына қабылданып кеттіңіз? Продюсер болдыңыз, қаржыгер болдыңыз? Намат тобына келу себебім, біріншіден ол Томирис киножобасы. Сол жерде осы каскадерлармен, осы топпен бірге жұмыс атқардық. Мен ол жерде актриса ретінде жұмыс жасадым. Сол жерде жігіттердің қыздардың жұмысын көріп ғашық болдым шыны керек. Сол жерде сондай бір түйін түйдім да ішімнен. Осы топқа келіп жұмыс жасасам, егер де мүмкіншілік берсе деп. Содан кейін келіп сұранып репетицияға, бірінші жігітовкаға, циркке бардым. Жалпы біздің топқа кіру, біздің топта жұмыс жасау үшін, енді жетекшіміз жанымызда отыр ғой,
кәдімгідей үлкен бір уақыт керек. Бір жыл ма, екі жыл ма, өзіңді дәлелдеуін керексің, көрсетуін керексің, психологиялық тұрғыда, физикалық тұрғыда. Сөйтіп, бір жыл, бір жылдан астам уақыт өткеннен кейін, жетекшіміз рұқсатын беріп, мені топқа қабылдады. Қыз балаға каскадер болу? Қиын, оңай? Оңай емес. Оңай емес. Оңай емес енді. Бірақ мен үшін ең бірінші бізде, ең бірінші әйел каскадер Альфия Кунгужинова. Сол кісінің жұмысын көріп, мен шын айтам, манежде таң қалдым. Мен джигитовканың секіргенін көріп, сонда ішімнен ойладым. Ол кісі дублер болды. Томиристің, Альмира Тұрсынның дублері болды. Площадкада жұмысын көрдім. Сонда ойладым, мына кісі осылай жұмыс жасаса, біз неге жұмыс жасамасқа деп. Яғни сізді шабыттандырды? Иә, шабыттандырды. Бізде бөлінбейді. Әйел адам болсын, ер адам болсын, каскадерде ондай жоқ. Жыныстық бөлісу жоқ? Жоқ. Сексизм жоқ, феминизм жоқ? Жоқ. Бәрі бірдей жұмыс істеу керек. Джеки Чанның мынандай бір сөзі бар ғой, кинода 52 жыл каскадер болып жүріп, бүкіл сүйегімді сындырдым деген. Кәдімгі слоганға айналып кеткен сөз. Сіз қанша сүйегіңізді сындырдыңыз? Сау сүйегіңіз бар ма? Екі рет белімді сындырдым, екі рет қолымды сындырдым. Екі рез қабырғамды сындырдым, бір рез аяғымды сындырдым. И мойым. Мойым сынған жоқ, бірақ мен кеттім. Қайылып қалды. Иә, Ирландияда жұмыс істеп жатқанда, каретаның астына құлаған кезде, сол кезде. Мақта, мақта. Сіздің сынықтарыңызды естіп, мен қорқа бастадым. Дана, сүйек сау ма? Жоқ, мен де құймышағымды сындырдым. Сіз? Сау емес. Бұл кісі де сындырған. Екі жыл бұрын ба? Бір жыл бұрын ба? Сен енді қанша сүйегіңді сындырып алдың? Кішігірім емес, сен үлкендерін айтайын, екі сүйегімді сындырдым. Екі сүйек? Иә, енді анау трещина дейді ғой, шыннаған жерлер болды. Оны есептікке алып отырған жоқпыз ғой, иә? Иә, жоқ. Айтпақшы, мықты дәнекерлеуші темірмен темірді жабыстырып жібереді деп естідің, дұрыс қой, иә? Сондай бір қасиетің бар екен. Сүйек пен сүйекті жабыстыра аласың ба? Жоқ, ондай қасиет жоқ қой, иә? Қымбатты достар, Номад Станс каскадерлық тобы әлемнің әр бұрышында болған, Европа елдерінде, мұхиттың арғы бергі жағында, Орта Азия елдерінде, барлық осы Болливуд болсын бірнеше елдің төрінен табылып, еңбек еткен. Мен қазір былай істейін, сіздерге әлемге әйгілі қалалардың бір символының бұрышын көрсетем. Әр әлемнің өзінің көрнекті жерлерін жасырсақ, Аман мырза? Иә, Астанада Бәйтерек, Ақтөбеде Қобыланды атындағы футбол алаңы деген. Жақсы көрейік. Көрейік. Бұл қай қаланың символының бұрышы? Англия шығар? Жоқ, жоқ. Таиланд. Таиланд? Пекин. Таиланд па деймін. Дұрыс жауабын көреміз бе? Дұрыс жауабын көрейік. Париж. Құсты, неге қысайтын? Иә, ана құсты. Төбесіне қарамап қыз. Жақсы, бұл енді әйгілі Эйфел арасы ғой, иә? Келесі. Англия. Анау Англия, иә. Лондон. Лондон, Англия, Ұлыбритания, кеттік көрейік. Иә, Биг Бен. Лондон, Биг Бен. Биг Бен мұнарасы, қошеметтеп қойыңыздар. Сіздерді Англиямен не байланыстырады? Биыл Англияда біздің жігіттер жұмыс жасады, Наполеонда. Енді сол үлкен жетістікте ойлаймын. Англиямен осы проект ұштастырады. Иә, Наполеон өте жақсы шыққан кино. Иә. Қазақстандық көрермендер де көрді оны. Келесі қала. Статуя Свободы, Америка. Америка. Бостандық ескерткіші. Иә. Статуя Свободы. АҚШ. АҚШ. Нью-Йорк. Иә. Көрейік. Нью-Йорк. Ал, АҚШ-қа байланысты кім қандай естелік айтады? Мен Америкада болған жоқпын, айта алмаймын ешнәрсе. Мен көп рет болдым, өзім сонда тренировка жасаған. Алдында сол Голливудқа шығайын деп, өзім Америкаға барып, ол кезде ана Зора деген кино түсіріп жатты. Сол кезде площадкада болып, өзім тренировка жасаған. Содан қазір өзім ассоциация каскадеров Голливудада өзім членствам бар. Сол жерде тренировка көп жасаған. Екі жыл барып, одар сол жерде сосын қал деген, бірақ қалғым келген жоқ, кішкене қиындау екен ол жаққа. Келесі қала. Қай қала? Еуропа. Еуропаның бір қаласы. Еуропаның бір қаласы дейді Дана. Қалымбек? Германия ма? Германия.
Дайдарбек аға. Испания емес пе? Испания, Европа елдеріне саяхат жасап шықтық. Көрейік жауап. Қазақстан. Монголия, Улан-Батыр. Монголия екен ғой. Улан-Батыр. Шыңғыс ханның ескерткіші. Монголия, Улан-Батыр. Сіздер монгол деген кинода түстіңіздер, сол Монголияда түсірілді ғой? Жоқ, біз монголды неде осы Қазақстанда ана қысқы сценасын түсірдік осы жақта Сергей Владимирович Бодровпен. Сосын Қытайға кетіп, үш ай сол жақта дайындалып, Қытайда мына Алатаудың ар жағында түсірдік. Мына өте көп қазақтар, монголдар тұратын жер, мына Алатаудың ар жағы. Сонда түсірдік. Қызық оқиға, бір айдай болып қалды, Пекинде отырмыз. Сосын Сергей Владимирович Бодров айтады, мынандай бір істейін деп едім, смертниктер сияқты, қалай ойлап отырмын, қалай істесек болады деп. Мына клин сол былай күшкеп жаудың арасына кіретін деп сосын айтады мына қылышты артынан алып шықса қалай болады деп мен айтамын екі қылыш алып шықса болады и былай сұңқар сияқты кіруге болады. Сіздің ойыңыз ба негізі авторлық? Жоқ, екеуміздікі. Сергей Владимирович екеуміздікі. Сосын ол кісі айтады а қылышты былай қисық істесек дейді, ұзын қылып дейді, жарайды деді. Содан ертеңде ана қытайларын бір ат сұрап алып мен отырып алып ана бір неден ағаш алып келді, екі ағаш, соны артыма қыстырып алып бүйтіп шығарып көрсеттім Сергей Владимировичті. Мынандай болады, бірақ шауып келіп қолмен ұстамаймыз аттарды, былай кіре аламыз деп. Оны түсірген өзім түсірдім, мәшінде ана кран бар ғой, сол рульға отырып алып, өйткені оператордарды отырғыздық рульға, аттың шабысына келе алмайды да тоқалып қалады, қорқып қалады, тоғын жаққа кетті. Сосын репетицияны өзім істедім да, сосын уже съемка кезінде оператордар өздері істеу керек. Оған Сергей Владимирович, сен уже репетиция жасадың ғой, өзің отыра салшы, мен зато қорықпаймын ана аттар кіріп кетпесін, машина соғып кетпесін деп. Сол бір, білмеймін, бір бес күн ба алты күн түсірдік соны. Сол сахнаны білесіз ба, Мамырза? Иә. Қазір бәрі жүрміз ғой интернетте. Хит болып кеткен сахна ғой. Тағы бір қала? Қызыл ту. Пензенская башня. Тауып қойдыңыздар, ә? Өте дұрыс, өте дұрыс. Дұрыс жауабын көріп алайық. Бұл енді әйгілі Рим, Италия. Пиза. Мен циркта жарты жыл жұмыс істедім Италияда, алдында, киноның алдында. Сізді не байластырады? Мен Италияда болған жоқпын. Пиццасын ғана жегім деші. Неаполитанский пицца ең жақсы білемін. Жақсы. Келесі. Астана, Байтерек. Астана, қошемет деп қояйық. Номад Станс каскадерлік клубының Астанада ұжымы бар ма? Жоқ. Яғни Астанамен сіздерді еш нәрсе байланыстырмайды. Барып жұмыс істеп тұрамыз, бірақ ол жақта жоқ. Сұраныс жоқ па, ұсыныс жоқ па? Аз түседі. Кино аз түседі. Ауа райға байланысты, өйткені ауа райы күн суық, көп түсіре алмайсың, сосын свет тез кетіп қалады, мысалы қыста. Жел. Жел, ол да жаман ана. Иә, Астананы жамандап болсақ қымбат. Бізге жақсы. Арнада шағын жарнама, жарнамадан кейін Номад Станс каскадерлік клубы кино түсіретін продакшнға айналуы мүмкін бе? Білеміз, алыстамаңыз. Қымбат көрермен, біз жалғастырамыз. Хабар арнасында хабарлайық жобасы жалғасуда. Бүгін біздің төрімізде қадірлі қонақтар Номад Станс, әлемге әйгілі кәсіби каскадерлар клубы. Оның негізін салған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Жайдарбек Күнғожинов ағамыз. Және каскадерлік шеберлігі арқылы көптің көңілінен шығып жүрген Дана Жинақбаева. Каскадер Ғалымбек Қаратүрік. Құрметті көрермендер, Номад Станс ұжымы көп деген киноларда түскен, әлемдік, жергілікті көп киноларда түскен, соның ішінде халықтың көзіне ілінген бір-екі туындыманы айтып кетейік. Біріншісі Мулан, Ники Каро түсірілген. Жалпы әр режиссердің кино алаңында өзіндік жұмыс істеу стилі бар. Никимен сіздерге қаншалықты оңай немесе қиынға соқты? Көбінесе режиссердар мысалы үлкен проекттар түсіретін, олармен проблем жоқ, өйткені олар екі үш жыл дайындайды, бәрін графигін жасайды. Өзгеріс болса ертерек айтып соны бәрін дайындаймыз. Мысалы бізде ондай енді дайындық жоқ. Мысалы үлкен проекттарда біз
екі үш айдай дайындай алмаймыз. Одар да жарты жыл. Мысалы, қазір біздің балалар кетті, міне бірінші балалар жібердім Болливудский проектқа, Бахубали үшінші фильміне. Жарты жыл дайындалды. На Муланда да ешқандай қиындық болған жоқ. Жаңа Зеландияда дайындалдық, сол жерде ғой түсірілімі. Аттарды Австралиядан алдық, Жаңа Зеландиядан алдық, сосын бәрі қара ат болу керек болды. Сол кейбір аттарды боядық. Сол теңіздің жағасында түсірілім болды. Бірінші келгенде енді әрине Жаңа Зеландиядан адамдары, азиаттар келді, қазақтар келді деп кішкене менсінбеді. Сосын бір кішкене ұрысып, мен ұрысып қалдым. Мен айттым болды, онда кер жоқ болса мен балаларды алып қайтам дедім. Сол бір түнде соны кешкі шешіп алдық. Сосын ана Новый Зеландияда хорс мастер айтты, жарайды. Падат фесін, жәдірбекке бәрін беріндер, аттарды беріндер. Ат өлетін болса, не травма болса, өзім ойын алады. Жәріктен. Яғни менсінбеушілік болды ма? Иә, өйткені каубойдар ғой, одар айында. Өздерінше бір каубоймысын, адарды не істей алады, атта. Мысал, бізде жылқыдарымыз күні бойы жұмыс істей алады. Одарда бір-екі сағат, бір сағат жұмыс істесе, 20 минут тұру керек, демалу керек. Адам қыл жүрдің ғой. Аттар күші жетпейді. А маған ана жұмысты біздің балалар бәріміз тұрып, аттың үстіне шабу керекпіз ғой. Аттар жөндеп шаршамаған соң энергиясы көп та бағынбайды. Кейбіреу алып шауып кетеді, кейбіреу ана стройды, өйткені үстіне тұрғанда ұстамаймыз ғой аттар. Аттар өздері мына Монголда сияқты былай кілеммен шабу керек. Бұл үші жан жақтан келген аттар бірін-бірімен онша емес. Сонда айттым бізге нагрузка көп керек деп. Андар жоқ, сендер аттарды өлтіресіңдер, шаршатасыңдар, нетпейсіңдер. Сосын бір кешкісін жинадында ана хорсмастер шақырмайды. Мен ұнамайды, мен өз жұмысымды көрсету керекпін. Соны Қазақстаннан келіп отырмын. Дублердар өзімдікі, өзім еще актер қылып қойдым. Мына аттарын дайын емес, сендер маған бермейсіңдер. Ана ковбойдарын отырғызып қояды, бір кішкене жүреді да конюшняға қойып қой, басқа атты береді. Ода шаршамайды. Өйткені екі сағат мінген ат шаршамайды. А шаршамаса бағынбайды. Бәрібір жат ел, жаңағы мәдениеті басқа, өзіңіз айтпақшы. Аттарының мәдениетіне дейін бөлек болып тұр ғой. Бөлек енді, әрбір шетелде, әрбір неде бөлек қой аттарының мінездері. Дайындағаны, мысалы, жұмыс істеп келеміз, бір кішкене тоқтаға соң ана бір не бар әйтеуір, ветра сияқты бір адам, папкасы бар, ана каждый аттың температурасын өлшейді. Адамдікін өлшемейді. Адам костюмда терлеп өліп отырса, қарамайды. Ана аттарды өлшіп, графикін жазады. Бір температурасы көп болса маған кетті, тағы 10 минут демалсын дейді. Жарайды деп тұрамыз біз. Оған үйренбегенбіз. Жалаң түш баққа дұрыс шығайын деп отыр ғой. Иә, жақында. Сонда барсыз. Иә, мен экшн директор болдым. Ана төбелестерін өзім түсірдім. Екі операторымыз бар, біздің экшн оператордар. Сол төбелесті өзіміз қойып, өзіміз түсіреміз. Бір нәрсе білейікші, мысалы, шетелдік жаңағы киноларды көрсеттік қой. Сіздерге әр дубліне төлей ме, жоқ әлде бір сахнаға төлене ме? Дубліне төлейді. Өйткені сен қазір мына клуб, мысалы мына Натали Портманмен Ирландияда істеп жатқанда мен жанына каретан жанына ана планета обезьяндағы түскен режиссер ой актер Джеймс Франко сол мен мойыма арқан байлайды ана каретадан тебеді мен каретадан ұшып барып асыл қалып еще каретаның жанында былай жерде нету керек аттар шауып келеді төрт қара ат соның бәрін репетиция күнде жасап жүрді да сосын площадка келгенде жеті бір екі үш жетіден кейін ба режиссер айтады каретаның астына қыласың дейді ол не дайындалмаған нәрсе жоспарланбаған иә и жарайды жоқ деп айтпайсың ғой содан жарақат алған мына жерде скальп терісін бәрі шығып кетіп быт-шыт болып сол кезде ана каретаның астына құлағанда айтты біраз құлайсың біраз төленеді енді координатордың ассистенті бар а мысалы жанына құлағанда 4-5 дубль керек өйткені немен дронмен түсіреді камера потом вертолеты бар вертолет облет жасайды и каждый дубль мысалы бір дубль бір сумма болса келесі дубль 70% төменірек төлене береді шетелде бізде енді бізге қазір ораламыз яғни шетелдік кинокартиналарда дубльге төленеді дубль көп болған сайын сіздердің еңбек ақыларыңыз көп болады иә бірақ дубльді сенің кінәңнен иә кінәңнен төленбейді яғни каскадерға өтірік айта алмайды жоқ мен ойлағанмын ғой ақша көбейту үшін қайта қайта құлауға болатын шығар деп болмайды мысалы оператор ұстай алмаса режиссерға кішкене басқа ракурс керек болса төлейді а біздікі де былай енді өзін не жасасаң төлемейді ол бұрын кезден солай қазақстанда енді ол дубльге төлеу деген жоқ шығар иә бар
бірақ ондай көп төлемейді. Былай енді кейде айта салады, оптан былай істей салыңдаршы міне. Қанша дубль істейсіңдер білмейміз. Мен сразу айттым, үш дубльдан көп істеген уже травма болуы мүмкін де. Сондықтан үш дубльдан асырмаймын. Енді сақтандыру деген мәселе бар. Мысалы, шетелдік кино картиналарда барлығы сақтандырылады. Техникасы да, адамы да, каскадері, аңы, құсы бәрі. Бәрі, иә. Қазақстанда сақтандыру бар ма, жоқ әлде Құдай сақтасын ба? Құдай сақтасын. Қазақстанда ол сақтандыру мәселесі жұмыс істемейді. Каскадер десе біз бас тартады или суммасын былай жазып жібереді ғой. Площадкада өзі табатын ақшаңды просто страховый компанияға беру керексің. Номад Станс клубының қанша бағыты бар? Ригинг бар, ана тростармен ұшады. Мына қазір біздің танымал мына Димаш Құдайберген бізбен істейді. Мына Клайд ұшады, көтеріледі, со ригинг тростармен шоу элементтері. Иә, сосын ана жарыс болғанда, атылыс болғанда адамдар шығады ғой. Иә, көліктерде. Сондай бір командамыз бар, олар каскадерде болып істейді, со ригер болып істейді. Сосын пиротехникамыз бар, команда. Бас атқа қояды, пистолетпен атқанда тигенде жерде атылыс, сондай. Сосын мәшімен де істейміз, мәшім соғады, адамды қағады, құлау, жану, судың астында. Мен бәрін істейміз, қандай не бар. Яғни бірнеше бағыты бар. Иә, әрине. Иә. Бүгін бізді көріп отырған бала көрермен, осы сіздердің әңгімелеріңізді ести отыра, каскадер болам деп армандаса, не істеу керек? Ең біріншіден... Көшеге шығып қостасу керек пе? Жоқ, тәрбие керек. Ең бірінші тәрбие. Өйткені көп балалар, енді көп жерде істейміз, шетелде істейміз, басқа жерде істейміз, тәрбие болу керек. Екіншіден спорт. Спорт болу керек. Үшіншіден денсаулығы мықты болу керек. 12 мүшесі сау. Иә. И әскерге бару керек. Талаптар осындай. Иә. Неге әскерге бару керек, аға? Каскадер дайындау үшін бір 5 жыл керек. Дисциплина керек дейсіз. Иә, оны дайындау керек. Уақыт көп кетеді. Өте көп кетеді. Сондықтан әскерге жіберу керек. Әскерде бұл өзі жалғыз болып, өзі ответственный болып, басқаша шығады. Мысалы, мен өз ұлымды сол десантты штурмовы бригадаға жібердім әдейі. Әскерге барып келсін деп. Сол барып келген соң мен бөлек адам болып келді ғой. Мен сіз деп сөйлеп, көзқарасы басқа болып келді. Сондықтан әскерге бару керек. Түсіндім, керемет. Бұл кісілер тек қана каскадер емес, сонымен қатар актер. Ағамыздың өзі бірнеше киноға түсіп тастаған. Егер жақсылап төлесе түседі. Дана актриса, өзіміз білеміз, Ғалымбек. Өте сымбатты жігіт. Қазір бір басты кейіпкер ретінде бекітсек болады. Онда былай істейік, сіздерге жеке-жеке кейіпкер берейік. Қара және қайтала деген ойын деп ойлайық. Гала ортаға шықсаңыз. Ғалымбек. Жол Шапалақ, Ғалымбек. Ғалымбекке ең бірінші тапсырма. Экранда. Бұл енді әйгілі Джеки Чан. Кунфуға баруы керек еді кезінде. Ғалымбекте Джеки Чанға ұқсап тұр. Шаш өсіп. Иә. Қошем әте қой, е? 1, 2, 3, басталды. Мәссі. Дана ханым, келесі сізді көрсек. Пайдемін. Қошеметке қояқ, Дана. Мәжі, тұрсаңыз. Дайын болсақ, Дана ханымның тапсырмасы экранда. Готов войти в игру. Керри. Дайте мне шанс. Я знаю, как важен этот матч. Главное настроиться на победу. Я никогда не должен терять присутствие духа. Сейчас я покажу комбинацию «Крючок». Доктор, мен болған. Бағыстан бұл жағарыр саймысын? Зомби. Зомби. Керек.
Екі шәкірттің қайсысы сәтті болды? Қалдық. Қалдық. Сонды болып кеттім. Өзі ғой, мәне. Мен бір нәрсені байқадым. Джим Керри данаға ұқсайды екен. Енді аға сіздікі. Шәкірттер бағалаймыз. Шәкірттер бағалаймыз. Олай болса, ағамыздың тапсырмасы экранда. Мир не такой уж солнечный и приветливый. Это очень опасное, жесткое место. И если только дашь слабину, он опрокинет с такой силой тебя, что больше уже не встанешь. Ни ты, ни я, никто на свете не бьет так сильно, как жизнь. Совсем не важно, как ты ударишь, а важно, какой держишь удар, как двигаешься вперед. Будешь идти, иди, если с испугу не свернешь. Только так побеждают. Как ты выступал в этом? Осы балаға ақыл айтып кетіңіз. Иә. Өмірінде неше түрлі нәрсе болады. Өмір деген қатты нәрсе. Соғуы мүмкін, құлауы мүмкін. Тұр, алдыға жүр, тынба. Ешқашан артқа шегінбе. Артқа шегінбе, алдыға ғана. Жайдарбек аға. Дәл осы дауыс екпінімен жұмысқа кешікпе деп айтасаңыз. Жұмысқа кешіп жұмыс. Айтарым, жұмысқа кешікпе. Ешқашан. Браво! Ұнады ма? Ойыңызды жалғастырайық. Балымжан қайдарын ортаға шықсаңыз. Келесі кейіпкерге. Келесі кейіпкерге шығасыз. Сіздің тапсырмаңыз экранда. О, уф, уф. Браво! Қалымбекке қошемет деп қойыңыздар. Қошемет. Келесі, Дана. Дана ханым. Мен орнама тұрсаңыз, керісінше. Дана ханымның тапсырмасы экранда. Ты спаситель души. I love you, baby. Я потом занесу 75 центов, обещаю тебе. Это все деньги, что у меня есть, но это вкуснятина того стоит. Не знаю, дело в его волосатых армянских руках или в том, что его сыр всегда просрочен на полгода. Но никто не делает сэндвич с яйцом так, как Сал. Зуб даю, Сал. Никто. Басталды. Не деген сэндвич, мол. Осында сэндвичті маған дайынап беріңші. Осындай сэндвичтен артық сэндвич жоқ, білесіздер ма? Керемет, керемет. Қошеметте қойыңдар. Жайдарбек аға, сізге бір уәж айтқым келіп отыр. Тәп тәуір актерларды каскадер қылып жүрсіз ғой? Иә. Сүйінші жаңалық сіздерге жеткізгім келіп отыр. Тұтылған жарғатты қысқа метражды кино сіздердің өнімдеріңіз ең үздік фильм номинациясын жеңіп алды. Индия мемлекетінде өткен Европа мен Азия арасындағы кино фестивальдің ең үздік қысқа метражды фильмі атанды. Қошеметтеп қойсақ, ғажап. Енді тұтылған жарық. Продюсер Жайдарбек ағамыз, атқарушы продюсер Дана ханым, қоюшы режиссер Ғалымбек мырза, шығармашылық топ біздің алдымызда қоюшы оператор Арслан. Осындай қыз жігіттердің еңбегі, сценарийдің авторы Ғалымбек қара түрік. Сценарий не жайында? Режиссерлік ең бірінші қадамым. Негізгі мақсат өзімізді тексеру болды. Өзімді, яғни білімімді, деңгейімді. Ертең үлкен киноларды жасау үшін. Бұл менің өзімнің көз алдымнан өткен оқиғалар.
айтқым келгені, бұл кинода мәдени философия, яғни кез келген ұлттың ешқандай бір-біріне ұқсамайтын өзінің философиясы бар. Сол тұрғыдан келгенде біздің халқымыздың философиясы көбінесе табиғатпен байланысты болады. Себебі, мысалға, жаңадан туған айға қарап, біздің бабаларымыз, біздің аталарымыздың өзі айтып отырады, ай шалқақ туса, ертен күн суық болады дейді. Ай қораланып туса, ертен күн жылы болады дейді. Сондай біздің өзімізге тән, сондай философиямыз бар. Содан кейін жарық пен қараңғы философиясы бар. Енді ол өте терең дүние, ол әр халыққа да түсінікті. Яғни жарық дегеніміз қазақ айтады ғой, мың күнгі жұмақтан бір күнгі жарық артық дейді. Мысалға, әрбір перзент шырақ дейді, оның шырағын жаға білу керек дейді. Ал қараңғы дегеніміз топас, надан, түк көрмеген, есуас деген мағыналарға қарай кете береді. Мен осы тұрғыда келгенде тұтылған жарық деп киноның атын қойып, сценарийін жазып, оның ішінде жаңында экшн сахналар болды. Бірақ біз андай қатты әсерлемей, шынайы дүниелерді қосуға тырыстық. Жалпысы екі апта уақыт кетті киноны түсіруге. Монтажын мен 6 рет жасадым, 2 ай жасадым, асықпай. Алғашқы фестиваль Үндістанда өткен. Алғашқы. Осы тұтылған жарықтың қатысып отырған. Бірінші фестивальде жеңімпаз атанды. Тамаша. Каскадерліктен бөлек, мықты-мықты актерлар, актрисалар қасыңызда жүр. Атқарушы продюсеріңіз бар. Келешекте түсіріп кетулеріңіз мүмкін бе? Мүмкін, бар деп қазір бір сценарийіміз бар. Лучник деген, Берген деген. Енді уақыт керек. Әрине, оны бір түсіргөсін, енді өз ертен айтпасын, ой, каскадердар түсіді, мына кинодар болмай қалды деп, тағы бір сөз шықпасын деп, соған енді дайындық керек. Енді шетелдік... 4 жылдай мүмкін дайындаламыз. Шетелдік киноларға көп бардыңыз ғой, бәлкім шетелдік сіздің әртістеріңіз сізді сыйлап кинокартинаңызға кеп қалар. Ондай да бар, өйткені біз мен сол шетелден жан жақтан жинайтып деп отырмыз. Операторда да, режиссер енді өзімізді болады, әрине мен сол режиссер болам, продюсер өзіміз. Сол дайындалып отырмыз. 2 жылқыны сойып, сырттағы қонақтарды шақырсақ, бір кино болып қалар қымбатты көрермен, сіздерге біз шығармашылық сәттілік тілейміз. Номадстанс шығармашылық ұжымы, каскадерлық клубы тек қана Голливудпен шектелмейді, сондай-ақ Болливудтың да бірнеше киноларында бой көрсетті. Ендеше, Болливудтың кинолары жалпы қызық қой, Руслантай. Ұрмай жатып құлайды. Енді олардың каскадерларында мен қайран қалам. Кино сахналарды біз көрсетейікші, қалай аяқталады екен, талпысаңыздар. Олай болса, бірінші сахна. Ары қарай не болады? Машинан теуіп, ол машина жаңағы жүгіріп келе жатқан адамдарға тиіп, бәрі жан жақ құшатын сияқты. Болмаса секіріп бара жатып, кепкісін киіп алатын шығар жаңағы, лақтырып жіберген. Каскадерлардың қиялын тыңдадық, енді киноны көрейік. Әбден мүмкін. Осылай аяқталады екен. Бір тепті бәрін қырды. Келесі? Келесі сахна. Болды ма? Ары қарай не болады? Ары қарай машина майысқа болатын шығар. Қыздың аяғы? Есігі ашылып отыра қалатын шығар. Бұл Болливуд. Мұқты фантазия. Ренжімеңіздер, бұл Болливуд. Ерекен фантазия. Тепті ұшты не болады? На жерде су бар сияқты, соған түседі. Қай жағымен құлайды? Басымен, аяғымен, жанымен, қабырғасымен? Ұшып барып, қара қайты. Бір жеге соғылып қайта қайты келетін шығар. Көрейік. Шөпке барды да құлады. Шөпеген ғой. Соңғысы. Ей. Ар жағында жүгіріп келе жатқан адамдар не істейді? Мұн адамды алып лақтырады соларға қарай. Адамды лақтырып, біреуіне қылшын лақтыратын шығар. Жақсы, толық көрейік. Қарапайым ғана. Қошемет апай.
Құрматты көрермен, арнада шағын жарнама. Құрмет көрермен, біз жалғастырамыз. Бүгін біздің төрімізде Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері Жайдарбек Күнғожинов. Және каскадер шеберлері Дана Жинақбаева, Ғалымбек Қаратүрік. Қошеметтеп қойыңыздар. Әнмен әрлеп отырған әділет, айтарым бар айдарына кезек береміз. Руслан Тай. Айтарым бар айдары сіздермен Руслан Тай, және бүгін бізде қонақта Номад Станс бір дуғыл шапалат. Біздің жұлдыздарымыз, біздің мақтаныштарымыз, әлемдік деңгейде танымал кәсіпкер, каскадерлар, әлемдік жұлдыздар негізі біліп жүру керек біз. Бұл ұжымды көп адам танымаса да, көптеген кинолардан көрдіңіздер. Бұл айдан анық қазақстандық рекетер, рекетер 2, көшпенділер, Томирис, анаға апарар жол, әлемдік прокатта Марко Поло, Мулан, Монгол, Неудержимые 2, Наполеон деген киноларды көрдіңіздер. Иә, қай жерден көрдіңіздер десеңіз, ана аттан құлап ататындар, осы адамдар, мұздың астына батып деп өліп ататындар да осы адамдар, басты кейіпкерден өліп таяқ жеп ататын осы адамдар, бас кейіпкердің артына бұтып атылып кетіп ататындар, көбінесе осы адамдар, сіздер оны білмейсіздер, өте қиын зат бұл деген. Негізі мықты каскадерлер француздарға мушкет атқызып, монғолдарға атқа мінгізіп, қытайларға кунг-фу үйретіп жүрген адамдар. Бұл шын. Иә, сіздер онымен қатар естуімше, қазір қазақстандық барлық байвиктерде төбелес сахналарын орнатып береді екенсіздер, да? Құрастырып береді екенсіздер. Өткенде кинотеатрда Афганистан біздің жігіттерде киноға бардым. Өте керемет кино, әсіресе төбелес сахналары өте керемет істелген. Қазақтың жігіттері Джейсон Стэтхэмдай жауларын шашыратып жатқан кезде ішімде екі сезім пайда болды. Біріншісі, құлдық сана кілте тағылды. Иә, кинода қазақтың жігіттерін жеңімпаз болып жүргені көру әдеттен тыс екен. Кәдімгідей, ой, қазақтар ондай емес еді ғой деп кілте тағылды. Ал екінші сезім, ол патриоттық сезімді, ол бұрқ ете қалды енді. Біздің елдің де адамдарынан осындай заттар қолдан келетінін сезіп, мықты мақтанышта болдым. Соның ішінде Номад Станстағы жігіттерге өте риза болдым. Сіздерге үлкен рахмет. Рахмет. Сол, жұлдыздарымыздың аттарын біліп жүріңіздер. Барыңыздар, рахмет. Рахмет. Жалпы өздеріңіздің жеке аттарыңыз бар ма, жоқларыңыз? Менде бар. Данада жоқ. Сенде бар ғой. Иә. Ғалымбек, қанша жылдың бар? Негізі мен өзім жылқышының баласы болғанмын, атам жылқышы болған кезінен. Одан кейін ол кісі өмірден кеткеннен кейін біз жылқы ұстамай кеттік, сол жылқыға мен ғана жақын болдым. Қазір енді жан жақта бір 2-3 жылқым бар, маған атаған кісілердің. Бала кезден бастап жылқыға деген жақындық бар. Иә, иә. Дана? Менің нағашыларым жылқы ұстайды, Павлодар өңірінен, Баянауыл ауылынан. Сол жақта өзіме арнап атаған бірнеше жылқым бар. Қашан отбасын құрасың? Міндетті түрде сен сүйген ару жылқыға жақын болу керек пе? Мен шыны керек осы кезге дейін тек қана карьераны ойлаппын. Байқадық. Иә, өйткені актерлығымды жетілдірейін деп оны бітірдім. Одан кейін каскадерлік салаға келдім. 7 жыл бойы Жадербек ағамның көп нәрсе үйрендім. Қазір енді... Отбасын құруды үйленбедің бе? Сол айтады, көбірек айтады. Отбасын құруды үйленбедің бе? Иә, үйленген дұрыс деп. Қарсы емеспін негізі. Келесі жыл болмаса осы жылдың соңына қарай деп отырмын. Егер Дана сіз тұрмысқа шығып жатсаңыз, сіз сүйген жігіт, немесе сізді сүйген жігіт болды, мені таңда атты жылқыны таста десе, қалай қарайсыз? Қиын болар. Жігітке қиын болар. Онда енді үйленем, сүйем, күйем деп тұрса, жылқы сатып алсын, бір үйір жылқы алсын. Яғни бір үйір жылқысы болса, хабарлассын десе. Онда ойланып көруге болады. Жақсы. Аға, қазақ киносында не жетпей жатыр? Зан. Зан керек. Зан керек, иә? Балаларыңыз әке жолын қуып келе жатыр ғой, иә? Үлкен ұлым. Басқасы? Үлкен қызым қаз мастер спорта художественный гимнастикада бітірді. Енді продюсерске қатысым деп атыр. Мына біздің Жүргенев академиясына. Тағы бір ұлым бар, ол дзюдода, 11 жаста.
Оны білмейм. И 8 жаста тоже гимнастикада қызым бар. Екі ұл, екі қыз ғой. Яғни династия жалғасады. Мүмкін. Я, өйткені әйелім өзімен бірге жұмыс істеген. 15 жасынан біз танысып, 15 жасын мен әскерден кейін. Со аттармен жұмыс істеп бастадық, қон акробатикада. Қытайда жан-жақты көп жұмыс істедік. Сосын сол кино саласына менмен бірге келді. Дублер боп. Бірақ травмадан кейін, сосын енді 4 бала болғасын. Көп жұмыс істемейді. Мына Тамиристе ғана істеді ақырғы. Жалпы біз атты қолға үйреткен қазақ аттың құлағында ойнаймыз деп мақтанамыз. Жылқы біздің жанымыз дейміз, ердің қанаты ат деп айтамыз. Неге бізде жылқы туралы кино жоқ? Иә, жылқы туралы бір проект бар. Қазір айта алмаймын сіздерге, бірақ мүмкін биыл басталама, келесі жылы басталам бір арнай жылқы туралы. Бір үлкен ағамыз сүргіл жатыр, біз 2 жыл болды соған. Дайындық жүргізіп жатырмыз, просто қаражат жетпей жатыр. Мүмкін келесі жылы түсіреміз. Сол кино күтіп. Мен өзімді күтіп жүрмін. Қымбат көрермен, біз осы бір ойлы әңгімені ары қарай көңілді нотада аяқтасақ деп отырмыз. Енді ағылшындардың атына мінген шығарсыз. Еуропалықтардың аты, немесе жаңағы Аргентинаның да атына міндіңіз, иә? Әлемде сіз мінберген жылқы бар ма? Бәр жерде барып келдік, білмеймін, әртүрлі атты міндік. Орыстардың ана богатырский деген істедік. Сипсаныңызды ма? Онда істедік, иә. Арбаға да шектік, былай да істедік. Барлық жылқыға міндік, иә? Сіздің командаңыз дайын болса, біздің де командамыз дайын. Руслан Тай мен Әділет екі команданы жарыстырып көрейік. Біз енді қымбатты көрермен сіздердің ерекшеліктеріңізді ескере отыра бүгінгі бағдарламаға арнайы ат сатып алдық. Сол атты ортаға алдырсақ, қымбатты көрермен, қошеметтеп қойыңыздар. Байқаңыздар, асау, асау. Біздің бағдарламаның қаражаты осы атқа ғана жетті. Көрініп тұр, көрініп тұр. Айту көрігі талып келерек. Сіздерге экранды уақыт береміз. Сол уақыттың ішінде әр командадан шыққан екі адам біртіндеп мына атқа отырып, ана тұрған сызыққа дейін жетіп, тұрған стакандардың біреуін атып, семей қалса артқа бұрылып, қайтып келеміз дағы, келесі адамға береміз эстафетаны. Ортада Намат командасы. Қымбатты көрермен, уақыт кетті. Қошеметтеп қояйық. Сіздер үшін. Отырып секірмей, былай секір. А, осылай отыра беремін ба? Иә. Дайынбыз ба? Шынымен каскадер ғой. Құлап көрсетіп, құлап көрсетіп отырмын. Мен жатып құлап жатыр ғой. Ақша төлейді деп ойлап жүр ғой. Төлемейді. Кеттік ендеше. Басталды. Бастаймыз. Уақыт. О, боком шап. Ой, Коша, вы такое. Терет. Кім? Мен бе? Сізде. А, болды. Мен отырмай қойым, белімде темір тұр. Сіз алыстан атсаңыз болар? Иә, былай қарай шығады. Былай, иә. Осылай жауап берейікші. Иә, осылай шығады. Мына жер ме? Иә. Ойбай, Коша, вы такое. Келесі. Келесі тигізем точно. Мен де солай шауып берсем болады ма? Осылай шабыңыз деп. Сіз де солай шабыңыз. Иә, солай шабыңыз. Осылай шауып алайыншы, иә. Ал кеттік ал. Ой, бұл қошемет апай. Дүзі қисық па? Қысқа атып жатыр ғой. 10 секундыңыз бар айлаға. Басыңыз, басыңыз. Опа! Бір мүмкіндік бар. Тамыру? Рахмет. Бір минут уақыт берілді, тек біреуіне ғана тигіздіңіздер. Иә, тигіздіңіздер. Дубльға ақша жоқ. Хорошо. Кеттік, ендеше Руслан Тай бастаймыз. Уақыт кетті, қошемет сіздерден болсын. Молодец. Бұл шапсы жақсы екен ғой. Кет, 45 секунд қалды. Асықпа. Адик петпен қола жүрмеш. Сұтыма. Сұстан асып кеттің. Сұстан асып кеттің ғой. Жақсы есептемей. Линия бар ма? Қошемет. Ой! Қаскадер болмайды ау, ә? Бәдірбек аға, біздің жігіттердің арасында каскадеруға лайықтысы бар ма?
Жо, бір рез қылауға болады ода? Бір рез қылауға болады. Бір рез қылады болды. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт өзінің соңына жетті. Жәнербек аға келіп, уақыт бөліп, бағдарламамыздың төрінен табылып жатқаныңызға алғысымызды айтамыз. Сіздерге шығармашылық биік белестер тілейміз. Кинофестивальдерде қуанышты жаңалықпен оралыңыз. Рахмет. Біз көпшіліктен сүйінші сұрайтын сәтке жетейін. Рахмет. Қадірлі көрермен, бүгін бізде қонақта болған Номад Станс кәсіби каскадерлық клубының мықтылары. Әнмен әрлеген әділет әріптесім Руслан Тай және Аман Тасыған. Көрермен, өзіңе асығамын.